Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге дәл ресторандағыдай болып шығатын, өте дәмді әрі өте әдемі болып шығатын салат жасайтын боламыз. Ол үшін піскен етімізді алып, жіңішке әрі жұқа етіп тураймыз. Туралған етімізге соевый соусымызды құйып, жақсылап араластырып, холодильникке жарты сағатқа салып қоямыз. Холодильникте тұрған етіміз балғын әрі өте жұмсақ болып шығады. Келесі кезекте болгар бұрышымызды турайтын боламыз. Тәтті бұрышымызды жіңішке етіп, үшбұрышты етіп турап шығамыз. Қыздар, бұл салатқа осындай түрлі түсті болгар бұрышын алыңыздар, сонда салаттарыңыз өте әдемі болып тұрады. Қыздар, тағы да бір айта кететін жайт, сіздер салатқа тағы да бір ащы бұрыш қосуларыңыз керек. Мен мына жерде қосуды ұмытып кетіппін. Видеоның соңында майдалап турап қосып жібердім. Содан соң қиярымызды алып, ортасынан бөліп, бұрышымызды турағандай етіп, жіңішке үшбұрышты етіп турап шығамыз. Қыздар, салатқа қосатын көкөністеріңізді өз қалауларыңызша әртүрлі насаткалармен әдемі етіп турасаңыздар да болады. Қиярымызды осылай әдемілеп турап болғаннан соң, черри помидорымызды алып, ортасынан бөліп турап шығамыз. Помидорымызды турап болғаннан соң, 2 бас чесногымызды алып, майда етіп турап салатымызға қосамыз. Содан соң кинзамызды алып, қатты майда қылмай турап аламыз. Қыздар, кинзаны өз қалауларыңызша көп немесе аз қоссаңыздар да болады. Кинзамызды қосқаннан кейін салатымызға 2 ас қасық сұйық майымызды құямыз. Және де жаңағы холодильникке салған етімізді алып қосамыз. Содан соң огурцыға арналған чим-чимімізді қосып шығамыз. Чим-чимімізді қосып, салатымызды осылай жақсылап араластырамыз. Дайын болған салатымыздың үстіне күнжіт сеуіп ұсынсаңыздар болады. Өте дәмді әрі өте әдемі болып шығатын салаттардың бірі. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Лайк басып және де қолдау білдіріп, каналыма тіркеліп қойыңыздар.